Сәлеметсіңдер ме балалар? Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңдар. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі, 2-ші бөлім, 122-ші сабақ, дара және күрделі сын есімдерді жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз дара және күрделі сын есімдерді ажыратамыз, мәтін бөліктерін ажыратуды үйренетін боламыз. Олай болса, 5-ші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді түсініп оқы. Адам табиғаттан көп нәрсе үйренді. Табиғатты ұзақ уақыт бақылау арқылы ұшақ аппараттарын ойлап тапты. Мәселен, құстың ерекшелігіне назар аударып, оны ұшақ жасауға пайдаланды. Балықтарды зерттеп, сүңгуір қайық жасады. Инелікке қарап, тікұшақ құрастырды. Мәтіннің тапсырмаларына назар аударайық. Мәтін не туралы? Мәтін адамның қиялы туралы екен. Мәтін неше бөліктен тұрады? Мәтін 3 бөліктен тұрады. Мәтіннің түрін анықта. Мәтін әңгімелеу мәтініне жатады. 6-шы жаттығу. Ойлан тап. Адамдар мына көліктердің қайсысын қай жануарға қарап ойлап шығарды? Яғни суретке қарап біз анықтауымызға болады. Инелікке қарап тікұшақ жасапты. Көртышқанға қарап трактор жасапты. Балыққа қарай қайық жасаған. Аққуға қарап алып қауақ дирижабль жасаған. Тырнаға қарап ұшақ жасапты. Келесі 7-ші жаттығу. Өлеңді көшіріп жаз. Ақ орамал жамылған асқар шыңға өрледік. Асқақтата салдық ән айдын көлде тербеліп. Сын есімдердің астынсыз оларды дара күрделі екенін айт. Балалар, бұл жерде сын есімдер ақ, асқар, айдын. Бұлар дара сын есімдер. Қарамен жазылған сөздердің түбірі мен қосымшасын ажырат. Шыңға сөзі, шың түбірі, ға жалғау. Көлде, көл түбірі, де жалғау. 8-ші жаттығуға көшейік. Өлеңді жатқа жаз. Ала таңнан тұрып ап, Құбажонға барамын, ақбоз атқа мініп ап, жұлдыз дайын ағамын дейді. Күрделі сын есімнің астынсыз. Бұл өлеңде күрделі сын есім ақ боз. Өлеңдегі ақбоз ат ұшу аппаратына жатады ма? Ақбоз ат ұшу аппаратына жатпайды, себебі ол ат ұша алмайды, жерде ғана шабады екен. Балалар, мінекей біздің тағы да дара және күрделі сын есімге арналған сабағымыз аяқталды. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше, ең алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңдар. Сау болыңдар балалар. Сәлеметсіздер ме менің құрметті оқырмандарым? Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі, 2-ші бөлім, 123-ші сабақты жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз дара және күрделі сын есім. Оқу мақсатымыз сын есімдерді ажыратуды үйренеміз, мәтін мазмұны бойынша өз ойымызды ашық айтуды үйренеміз, диалог құрастырып үйренеді екенбіз. Олай болса, 9-шы жаттығуға назар аударайық. Қазіргі кезде ғарышты игеру жылдам алға басып келеді. Аз ғана уақыт жер төңірегіне 2000-ға жуық жасанды серік ұшырылды. Жердің жасанды серіктері халық шаруашылығына үлкен қызмет көрсетеді. Ғарыштан түсірілген суреттер ауа райын болжауға мүмкіндік береді. Жасанды серіктері арқылы телехабарлар таратылады. Алыс жерлермен радио, телефон байланыстары жүргізіледі. Көптеген елдердің ғарыш кемелері біздің республикамыздағы Байқоңыр ғарыш айлағынан ұшырылады. Енді мәтіннің тапсырмаларына назар аударайық. Тыңдаған мәтін мазмұны бойынша өз ойыңды айт. Балалар, не түсіндік мәтіннен, не туралы айтылған, барлығын өз түсіндігіміз бойынша өз тілімізде айтып үйренеміз. Энциклопедия Байқоңыр ғарыш айлағы туралы біліп ал. Қарамен жазылған сөздер сын есімнің қай түріне жатады? Қарамен жазылған сөздер бұл жерде үлкен және алыс.
еске түсіреміз. Дара сын дегеніміз бір ғана сөзден тұратын заттың сынын, түрін, түсін, дәмін білдіреді. Қай деген сұраққа жауап береді екен. Үлкен, алыс бір ғана сөз болғандықтан бұл дара сын есімге жатады екен. Келесі 10-шы жаттығу. Сендер ғарыш айлағына бардыңдар делік. Ғарышқа ұшқалы жатқан ғарышкермен кездестіңдер. Ғарышкерге қандай сұрақ қояр едіңдер? Бірің ғарышкер, бірің тілші болып, бір-біріңмен сұхбаттасыңдар. Балалар, бұл жерде бізге сұхбат құрыңдар деп тұр. Мен өзімнің нұсқамды дайындадым. Сендер де өз нұсқаларыңды сыныптастарыңмен дайындап көріңдер. Ал мен оқып берейін. Сәлеметсіз бе? Сізден біраз сұрақтарды талқыласақ болады ма? Сәлеметсің бе? Әрине болады. Ғарышкер болудың бала кезден армандадыңыз ба? Мен бала кезден ғарышкер болуды армандап өстім. Аспанда ұшып бара жатқан ұшақтарды көрген сайын ол бір қиялымдағы аспан денелерін елестетіп ұшқым келетін. Ғарышқа ұшар алдында қандай сезімде боласыз? Әр сапарға шыққанда шығар алдында қобалжып, жауапкершілікпен дайындаламыз. Сұхбат бергеніңіз үшін рахмет. Мінеке балалар, осы секілді өз нұсқаларыңды құрастырыңдар. 11-ші жаттығу. Берілген сын есімдерді қатыстырып, сөйлем құрап жаз. Берілген сөздер: қызыл алма, жасыл, сары ала, көк ала. Бізге күрделі және дара сын есімдер беріліпті. Мен өз нұсқамды қарастырдым. Сендер де өз нұсқаларыңды қарастырып көріңдер. Бірінші сөз: қызыл ала. Маған анам қызыл ала түсті көйлек алып берді. Екінші сын есім: жасыл. Айдардың жасыл түсті добы бар. Үшінші: сары ала. Ауылда атамның сары ала сиыры бар. Төртінші: көк ала. Көктем шығысымен жер көк ала түске бояла бастайды. Мінеке балалар, мен өзімнің нұсқамды қарастырдым. Сендер де осы сын есімдерге өз ойларыңнан сөйлем құрастырып көріңдер. 12-ші жаттығуға көшейік. Өзің қалаған бір сын есімді таңдап ал. Сол сын есім туралы жоспар бойынша әңгімеле. Мінеке бізге 4 жоспар берілген. Қалаған сын есім бір сөзді аламыз. Бұл сын есім қандай сұраққа жауап береді? Мен қызыл түсті алдым. Нені білдіреді? Түсті білдіреді. Мағынасы жағынан қай зат есіммен байланысады? Қызыл алма деуге болады. Қызыл түсі, алма зат есім. Дара ма әлде күрделі ме? Әрине, қызыл ол бір ғана сөз, дара сын есімге жатады. Сендер де өз нұсқаларыңды қарастырып көріңдер. 13-ші жаттығу. Сурет бойынша сын есімдерді қатыстырып, мәтін құрастырып жаз. Мен Нұрали деп ат қойып, кішкентай баланың алға қойған мақсаты, арманы туралы жаздым. Бір күні жазда атамның ауылына бардым. Далада ашық аспан астында жатырмыз. Кенет бір жұлдыз ұшқандай көрінді. Маған өте қызықты құбылыс болып тұр еді. Атамнан сұрадым: аспанда тіршілік етуге болады ма? деп. Атам болса: жоқ, тіршілік ете алмайсың. Онда тек ғарыш кемесімен барып көруге болады, деді. Ендігі менің болашаққа қойған мақсатым ғарышкер болып, аспан денелерін өз көзіммен көргім келеді. Мінеке балалар, бүгінгі біздің дара және күрделі сын есімге арналған сабағымыз аяқталды. Менімен болғандарың үшін үлкен алғыс білдіремін. Алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаңдар. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, құрметті менің оқырмандарым? Алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі 124-ші сабақ сын есімді қайталайтын боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз дара және күрделі сын есімдерді ажыратамыз, мәтіндегі негізгі ойды анықтауды үйренеміз, қатені табамыз және түзеп жазамыз. 14-ші жаттығу.
Мәтінді тыңда. Ұшақ пен тік ұшақ. Әуежайда 2-3 күннен бері ұшақ пен тік ұшақ қатар тұрған еді. Бір кезде ұшақ, осы саған таңғаламын, деді көршісіне қарап. Өзің тым шабан ұшасың. Сенімен салыстырғанда жай ұшатыным рас, есесіне мен бір орында қалықтап тұра аламын. Көкке көтерілгеннен кейін бір орында қалықтап тұрудың қажеті не? Осылай деді. Ұшақ тікұшақтың жауабын күтпестен ұша жөнелді. Кенеттен ұшақ төменге көз салса, бір кеме суға батып барады екен. Құтқарушылар бір орында қалықтап тұрған тікұшақтан арқан саты түсіріп, кемедегі адамдарды құтқарып жатыр. Өзінің орынсыз сөзіне ұялған ұшақ бұлттардың арасына кіріп кетті. Мәтіннің тапсырмалары. Тыңдаған мәтін бойынша өз ойыңды айт. Мәтіндегі негізгі ойды анықта. Ұшақтың қандай түрлерін білесің? Ұшақтың әскери, азаматтық, монопландық, құрлықтық, қайықтық, гидроұшақтар, ұшатын сүңгуір қайығы бар ұшақтар бар екен. 15-ші жаттығу. Өлеңнің қатесін түзеп, көшіріп жаз. Мынау жасыл қарандаш. Мұнымен гүлді бояймын. Мынау көк қарандаш. Мұнымен суды бояймын. Өлеңдегі қате гүлді емес, гүлді болады. Сын есімдерді тап. Сын есімдер бұл жерде жасыл және көк. Қарамен жазылған сөздердің түбірі мен қосымшасын ажырат. Гүл түбірі д қосымша. Су түбірі д қосымша. 16-шы жаттығу шығармашылық үзіліс. Берілген әріптер қатарында жасырынған сын есімдерді тауып жаз. Көк, ала, әдемі, лас, таза, қысқа, сарғыш. Келесі 17-ші жаттығу. Жұмбақты оқып шешуін тап. Адам көтерген көк ала шатыр. Қалқып келе жатыр. Бұл жұмбақтың жауабы парашют. Сын есімді тап, дара күрделі екенін айт. Бұл жұмбақта көк ала күрделі сын есім. Мінеки бүгінгі сын есімді қайталау сабағымызды аяқталды. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше, міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаймыз. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі, 2-ші бөлім, 125-ші сабақ, жаңа тақырып сан есімді өтетін боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз мәтіннен сан есімдерді табамыз, мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастыруды үйренетін боламыз. Олай болса, 18-ші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді түсініп оқы. Саяхатқа шығу туризм дегенді білдіреді. Нағыз туристер саяхатта жүргенде демалып қана қоймайды. Саяхат жасаған жерлері жайында егжей-тегжейлі білуге талпынады. Саяхатшылар табиғаттың нағыз жанашыр қорғаушылары. Олар ағаштарды кеспейді, от жақпайды, жас шыбықтарды сындырмайды, қайта табиғат зиянкестерімен күрес жүргізеді. 2-ші, 3-ші сынып оқушылары мұғалімдермен бірге 8-10 километрден аспайтын бір күндік жорықтарға шығады. Мәтіннің тапсырмаларына көшейік. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастырып, оларға жауап бер. 1-ші сұрақ. Туристердің ерекшеліктері қандай? Құр саяхаттап қана қоймай, сол жерлер туралы ақпараттармен бөліседі, табиғат жанашырлары болып келеді. 2-ші сұрақ. Оқушылар қандай жорықтарға шығады? Мұғалімдермен бірге алыс емес жерлерге бір күндік жорықтарға шығады екен. Енді саяхатшыларды неліктен табиғаттың жанашырлары дейміз? Өзің саяхаттауды ұнатасың ба? Осы сұрақтарға жауап беріңдер.
Мәтіннен қанша, неше сұрақтарына жауап беретін сөздерді тап. Мәтінде екінші, үшінші және 8, 9 деген 4 сан есім бар екен. Сан есім дегеніміз не екенін біліп алайық. Заттың санын, ретін білдіретін сөздерді сан есім дейміз. Сан есімдерге қанша, неше, нешінші деген сұрақтар қойылады. Мысалы, 5, 7, 9, 20. 19 жаттығуға назар аударайық. Мәтінді тиісті тыныс белгісін қойып, көшіріп жаз. Саяхат адамды жақсы әдетке баулиды. Нүкте. Ол қиынды жеңуге үйретеді. Нүкте. Сондықтан бір күндік саяхатқа шығып тұрған дұрыс. 20-шы жаттығу. Суреттерге қарап, қай қалаға саяхатқа шығатыныңды болжа. Астанамызға саяхат тақырыбына әңгіме құрастырып айт. Әңгімеде қанша, неше сұрақтарына жауап беретін сөздерді пайдалан. 20-шы жаттығу. Суреттерге қарап, қай қалаға саяхатқа шығатыныңды болжа. Астанамызға саяхат тақырыбына әңгіме құрастырып айт. Әңгімеде қанша, неше сұрақтарына жауап беретін сөздерді пайдалан. Мінеке балалармен астанамызға саяхат тақырыбында Астана туралы мағлұмат жинадым. Астана еліміздің бас қаласы. Астанада саяхаттайтын жерлер өте көп. Себебі ол жаңа қала. Бейбітшілік пен ынтымақтастық сарайы 25 қабаттан тұрады. Астана бәйтерек монументінің биіктігі 97 метр. 2000 жылы пайдалануға берілген президенттік мәдени орталық астаналықтар үшін ғылыми рухани орталықтардың бірі болды. Президенттік мәдени орталыққа 570 000 кітап қоры бар кітапхана, 400 орындық концерт залы, Қазақстан мұражайы және шеберхана кіреді. Ғимараттың жалпы көлемі 15500 шаршы метр. Мұндай ғимараттар саны шексіз әрі әр қайсысының өз орны маңызы бар. 21-ші жаттығу. Мақалды көркем жаз. 7 жұрттың тілін біл, 7 түрлі білім біл. Сан есімдерді тап, олардың қай сөзбен байланысып тұрғанын анықта. Сан есім санның ретін, заттың санын білдіреді, балалар. Бұл жерде бізде сан есімі 7. Байланысып тұрған сөздері 7 жұрттың 7 түрлі екен. 22-ші жаттығу. Ойлан тап. Алғашқы түбір сөз аспан денелерінің бірі. Екінші түбір сөз жорғалаушылардың бірі. Екеуін қосып оқысаң, зиянкестің түрі. Бұл жұлдыз құрт. Сан есімдерді теріп жаз. Екінші, екеу. Мінеке балалар, бүгінгі жаңа сабағымыз аяқталды. Міндетті түрде сан есім не екенін және қандай сұрақтарға жауап береді екенін жаттап алайық. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаймыз. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, құрметті менің оқырмандарым? Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпа. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі, 2-ші бөлім, 126-шы сабақ сан есімді жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз мәтіннен сан есімдерді табамыз. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастырып үйренетін боламыз. Олай болса, 23-ші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді түсініп оқы. Сәлем, Азат. Сәлем, Самал. Азат, сен қаламызға салынған метроны көрдің бе? Иә, көрдім. Маған метро ұнайды. Метро 11 бекеттен тұрады екен. Оның 5-еуі терең орналасқан.
Пойыздар әр 7 минут сайын жүреді. Пойыздың іші таза әрі жайлы. Рахмет, Азат. Мен қызықтырып қойдың ғой. Міндетті түрде барып көремін. Мәтіннің тапсырмалары. Мәтін мазмұны бойынша бір-біріне сұрақ қойыңдар. Мәтіннен сан есімдерді тап, оларға сұрақ қой. Сұрақтар. Диалог кімдердің арасында болады? Азат пен Сәуле не туралы сөйлесті? Метро неше бекеттен тұрады? Бекеттердің нешеуі тереңде орналасқан? Сендер метроға отырып көрдіңдер ме? Сан есімдер 11. Неше 11? Бесеуі. Нешеуі? Бесеуі. 7. Неше 7? 24-ші жаттығуға көшейік. Өлеңнің алғашқы 4 жолын көшіріп жаз. Сан есімдердің астын сыз. Бір топ бала тоғаннан 15 балық ұстады. Бөліскенде оларды әркімге тиді 3 балық. Сынайын бір, ал сені бала саны қанша еді? Балалар, өлеңде 1, 15, 3, 1. Олар сан есімдерге жатады. 25-ші жаттығу. Сенің туған өлкеңде не бар? Дәптерге жазғанда сол барлардың тұсына қосу белгісін қой. Не жоқ, оның тұсына азайту белгісін қой. Жоқтарын өзің қосып толықтыр. Балалар, мен өзімнің қаламда не бар, не жоқ екенін белгіледім. Сендер де өз қалаларыңда не бар, не жоқ екенін белгілеңдер. 26-шы жаттығу. Саған алыстан бір қонақ келді дейік. Сен оған туған өлкеңнің қай жерлерін көрсетер едің? Ал оның туған өлкесі туралы не білгің келеді? Осындай сұрақтар арқылы бір-біріңмен сұхбаттасыңдар. Мінеки балалар, мен кішігірім диалог құрдым. Сәлем Айдар. Сәлем Айым. Біздің қаламызда Ну орманда өте көп биік ағаштар бар. Жаз мезгілі келе сала біз сонда демалуға барамыз. Сені де жазда қонаққа шақырамын. Жарайды, сол бір әдемі орманды мен де көруге асықпын. Ормандағы ағаштарда тиындар секіріп ойнап жүреді. Неткен керемет десеңші? Міндетті түрде осы жазғы демалыста сендерге қонаққа келемін. 27-ші жаттығу. Ребусты шеш. Шешуіндегі сөзді қатыстырып сөйлем құрап жаз. Ребустың шешуі: бір қазан. Бір қазан ірі құс. Бір қазан жыл құстары. Наурыз ауғанда ұшып келіп, өніп өсіп, қараша айында жылы жаққа қайта ұшып кетеді. Балапандары 70-75 күн өткеннен кейін ұядан ұшады. Мінеки, бүгінде біздің сан есімге арналған қызықты сабақтарымыздың бірі аяқталды. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаймыз. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше сау болыңдар. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым? Алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі 2-ші бөлім 127-ші сабақ сан есімді жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз мәтін түрін анықтауды үйренеміз. Дерек көздерден қажетті мәліметтерді табуды үйренетін боламыз. 28-ші жаттығуға назар аударайық. Өлеңді мәнерлеп оқы. Жетелесіп, қолдасып, шықтық сейіл серуенге, қырқаны асып, жондасып, жүрдік еңіс өрменде. Ауыл қалқы жырақта жұбымызды жазбадық. Аунап жасыл құраққа тау қойнауын шарладық. Өлең не туралы? Оған ат қой. Өлең таудағы серуен туралы. Оған біз серуен деп ат қойсақ болады екен. Бұл әңгімелеу мәтініне жатады. 29-ші жаттығу. Сандарды сөзбен жазып, өлеңді көшіріп жаз. 1, 2, 3, ал кәнеки, ұш. 4, 5, 6, 7, мынау ауыл шеті. 8, 9, 10, ал кәнеки, қон.
30-шы жаттығу жаңылтпашты жатқа айт. Алакөл, дара көл, алакөлді қара көр. Ол көл мөлдір көл. Алакөл туралы білетініңді айт. Үлкендерден сұра, дереккөздерден мәлімет ізде. Өзің алакөлге барып көрдің бе? Ол саған ұнайды ма? Алакөл Қазақстандағы Абай облысында және Жетісу облысының аумағында орналасқан тұйық көл. Қазақстандағы ең ғажайып көлдердің бірі. Сонымен қатар аумағы 20 000 гектардан асатын бұл өлкеге денсаулығын түзеткісі келетіндерден басқа теңдесі жоқ көлге шомылу мен балық аулауды ұнататындар келеді. 31-ші жаттығуға назар аударайық. Көп нүктенің орнына тиісті сан есімдерді қойып жаз. Жандос 7 жаста. Атасы 63 жаста. Жандос 1-ші сыныпта оқиды. Ол атасымен жайлауға барғанды ұнатады. Сан есімдердің қай сөзбен байланысып тұрғанын айт. 7 жаста, 63 жаста, 1-ші сыныпта. Мінеки бүгінде біз сан есімге арналған тағы да бір қызықты сабағымызды аяқтадық. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше, бірінші менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаймыз. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым. Менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі, 2-ші бөлім 128-ші сабақ сан есімді жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз сан есімдерді табамыз, қатені тауып, оны түзеп жазатын боламыз. 32-ші жаттығуға назар аударайық. Өлеңді суреттегілердің атын қойып оқы. 1 дегенім бала, еркелейтін анасына дана. 2 дегенім ескек, ұстатты атам естеп. 3 дегенім үйрек, көлде жүзер билеп. 4 дегенім тас, әрдайым іш ас. 5 дегенім білім, білімді бол інім. Санамақты 10 санына дейін өзің жалғастырып көр. 6 дегенім алтын, болашағың болсын жарқын. 7 дегенім жеті ата, үлкендерден ал бата. 8 дегенім сағат, жеті атаңды жатта санап. 9 дегенім тай, шапқанда бол сен абай. 10 дегенім орақ, жаттап алған ақылды болмақ. 33-ші жаттығуға назар аударайық. Өлеңнің қатесін түзеп, көшіріп жаз. Жалғыз саусақ тіпті де, ұстай алмас жіпті де. 2 саусақ бірікті, ине қолға ілікті. Бізде бұл жерде қате кеткен жіпті де емес, б емес, п дыбысы болады екен. Қарамен жазылған сөзді қандай сан есіммен ауыстыруға болады? Жалғыз сөзін 1 деген сан есіммен ауыстыруға болады. 1 саусақ тіпті де, ұстай алмас жіпті де. Келесі 34-ші жаттығу. Құрамында сан есімі бар сөзді сөзбен жаз. Мысалы, төп 1, алтын, сона, кекілік, дербес, жетік сөздері шығады екен. Келесі тапсырма шығармашылық үзіліс. 35-ші жаттығу. Серік саяхаттап жүріп, бір үйге кезікті. Сол үйде және оның маңайында 3 бұрыш, шаршы және дөңгелектер жасырынып қалыпты. Сен олардың санын анықта. Балалар, бізге мінеки сурет берілген. Суретте 3 бұрыш, шаршы, дөңгелек пішінділер өте көп екен. Осыларды ойлана отырып, санын бірге анықтайық. Балалар, суретке мұқият қараймыз. 3 бұрыш, шаршы, дөңгелек пішінділерді. Және де мен мінеки өзім санап шықтым. 3 бұрыш бізде 17 шықты.
шаршы 2 шықты және дөңгелек барлығы 17 шықты. Сендер де өздерің осылай мен сияқты санап көріңдер. Мүмкін сендер бұдан да көп тауып қалуларың мүмкін. Мінекей балалар, біздің тағы да сан есімге арналған бір сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақ маған өте қатты ұнады. Сендерге де ұнады деген ойдамын. Біз деген көптеген ән сияқты сөздермен жаздық, сандармен сөздерді қостық, сөз шықты, олар фигураларды санадық. Мен үшін өте қызықты болды. Тағы да осындай қызықты сабақтарда кездескенше, алдымен менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, маған лүпіл жіберсеңдер риза болып қалар едім. Сау болыңдар балалар. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі 2-ші бөлім 129-шы сабақ дара және күрделі сан есімдер жаңа тақырып өтетін боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз сан есімдерді ажыратамыз, хабарлама жазуды үйренетін боламыз. Олай болса, бірінші тапсырмамыз 36-шы жаттығуға назар аударайық. 2 бағандағы сан есімдерді салыстыр. Бірінші баған 6, 7, 8. Екінші баған 16, 27, 18. Балалар, 2 бағаннан не байқап тұрмыз? Кішкене өзіміз қорытынды жасап көрейікші. Әр бағандағы сан есімдер неше сөзден құралған? Олардың құрамына қарап, өзің қорытынды жасап көр дейді. Бірінші қатарда, бірінші бағанда 6, екінші бағанда 16. Не өзгеріс бар? Яғни бірінші бағанда бір ғана сөзден сан есім, екінші бағанда 2 сан есім болды, 2 сөзден құралған. Демек, біз бүгін дара және күрделі сан есімдер не екенін білетін боламыз. Сан есімдер дара және күрделі болады. Дара сан есімдер бір сөзден құралады. Күрделі сан есім 2 немесе одан да көп сөздерден құралады. Күрделі сан есімдердің құрамындағы сөздер бөлек-бөлек жазылады. Мысалы, 19, 112. Ал дара сан есімге мысал келтіретін болсақ, 36-шы жаттығудағы 6, 7, 8, яғни бір сөзден тұратын сан есімдер, олар дара болып есептелінеді. Олай болса, 37-ші жаттығу. Мақалды жатқа жаз. Білгенің 19, білмегенің 99. Сан есімдердің астын сыз. Мінеке балалар, бізде күрделі сан есімдер 19, 99 екен. Мақалдың мағынасын түсіндір. Мақалдың мағынасын балалар, білгенің 19, білмегенің 99. Өмір сүрсек көре береміз, Мысалы, үлкен аталарымыз, олар бізге қарағанда көп дүние біледі екен. Сондықтан мен білдім, болдым деген еш уақытта болмайды екен. 38-ші жаттығу. Көп нүктенің орнына тиісті сөзді қойып, өлеңді көшіріп жаз. Мінеке бізге 3 түрлі бұлттың ішінде сөздер және де қарамен жазылған сөздер беріліпті. Соларды сәйкестендіріп, мағынасына қарай құрастыратын боламыз. Менің нұсқам: ата мекен, байтақ екен, жерінде кен. Ал сендер де өз нұсқаларыңды қойып, менікімен салыстырып көріңдер. Шығармашылық үзіліс. 39-шы жаттығу. Балалар демалыс күні тауға бармақшы болды. Сол сәтте оларға хабарлама келді. Оны оқыған балалар серуенді кейінге қалдырды. Қандай хабарлама келді деп ойлайсың? Берілген үлгі бойынша өзің хабарлама жазып көр. Ал үлгіні оқиық. Демалыс күндері тауға серуенге шығуға болмайды. Қар көшкіні
жүру қаупі бар. Енді біз өз нұсқамызды жазып көрейік. Ауа райының күрт өзгеруіне байланысты демалыс күндері тауға серуенге шығуға қатаң түрде тыйым салынады. Сел жүру қаупі жоғары екенін ескертеміз. Сендер де өз нұсқаларыңды тағы да жазып көріңдер. Мінекей балалар, дара және күрделі сан есімдерге арналған қызықты сабақтарымыздың бірі аяқталды. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаңыз. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым. Менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі, 2-ші бөлім, 130-шы сабақ дара және күрделі сан есімдерді жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз берілген тақырып бойынша әңгіме құрастырып үйренетін боламыз. Диалогтарға қатысамыз, қатені табамыз және түзеп жазатын боламыз. Олай болса, 40-шы жаттығуға назар аударайық. Суреттерге қарап, балалардың қайда саяхатқа бармақшы болғанын тап. Сол жер атауларын тақырып етіп, әңгіме құрастырып жазыңдар дейді. Балалар, бірінші суретте бізде Бурабай курорт алаңы, демалыс орны, туристер келетін мекен екен. Екінші суретте тау бөктері, мына жерде керемет сурет көріп тұрмыз. Үшінші суретте Алматы қаласы Медеу екен. Төртінші суретте Түркістан, киелі Түркістан қаласы, Қожа Ахмет Яссауи кесенесі берілген екен. Балалар, бізге берілген 4 суреттің қайсысына саяхатқа шыққыларың келеді? Сол туралы кішігірім мағлұмат іздеп, өз ойларыңмен әңгіме құрастырып, кішігірім мәтін жазсаңдар болады. Мен мысалы, киелі Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне барғым келеді. Түркістан деп ат қойып, кішігірім мәтін жаздым. Жаз мезгілінде біз сынып бойынша Түркістан қаласына саяхатқа бардық. Ол жерде тарихи орындар мен әдемі жерлер өте көп. Ең үлкен ғимарат Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. 14 ғасырдың соңында тұрғызылған архитектуралық ғимарат. Сол жердегі қызметкерлер кесене туралы қызықты көптеген ақпараттар айтып берді. Мінекей балалар, мен өз ойымды жаздым, сендер де өз ойларыңды жазып көріңдер. 41-ші жаттығу. Мәтіннің қатесін түзеп жаз. Түркістан қасиетті қала. Ондағы тайқазан көне ескерткіш. Ол 7 түрлі металдан жасалған. Салмағы 2 тонна. Бұл жерде қате сөздер тайқазан емес, тайқазан болып жазылады. Одан кейін, ол 7 түрлі емес, ол 7 түрлі болады. Дара сан есімдерді тап. 7, 2. Олардың қай сөзбен байланысып тұрғанын анықта. Сан есімдер 7 түрлі, 2 тонна сөздермен байланысып тұр. Келесі 42-ші жаттығу. Диалогтың сұрақтары мен жауаптарын толықтыр. Түркістан қандай қала? Түркістан тарихи қала. Онда не бар? Түркістанда Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі бар. Тайқазанның салмағы қанша? Тайқазанның салмағы 2 тонна. Мүмкін сендер басқа сөз қоюлар мүмкін, балалар? Бұл менің нұсқам. Сендер де өз нұсқаларында қарастырып, сөздер диалог құрастыруларыңа болады. 43-ші жаттығу. Жолаушыға айтылатын тілек сөздерді есіне сақта және көркем жаз. Жолың болсын, сәт сапар, жақсы демалып кел. Мінекей балалар, кітапта қалай көркем жазылған, солай дәптерімізге көшіріп алайық.
дара және күрделі сан есімдерге арналған қызықты сабақтарымыз аяқталды. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаңыз. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше сау болыңдар балалар. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым? Менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі, 2-ші бөлім, 131-ші сабақ, дара және күрделі сан есімдерді жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз мәтін мазмұны бойынша сұрақ қоямыз және жауап беретін боламыз. Және хабарландыру жаза алатын боламыз. 44-ші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Алматы облысы Есік қаласынан табылған алтын адам бейнесі дүние жүзін таңғалдырды. Қорғанға сақтың жас көсемі жерленген екен. Оның тәжінен бастап аяқ киіміне дейін жылқы, барыс, таутеке, арқар және түрлі құстарды бейнелейтін 4000 алтын әшекей қадалған. Бас киімінің алдыңғы жағына 4 алтын жебе салынған екен. Мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қойыңдар. Мәтіннен сан есімдерді тап, олардың дара күрделі екенін анықта. Мәтінде 4000 күрделі сан есім, 4 дара сан есім болып есептелінеді. 45-ші жаттығу. Хабарландыруды оқып, оның дұрыс жазылмағанын дәлелде. Хабарландыру. Сәуірдің 21-ші күні оқушылармен ұлттық мұражайға саяхат жасалады. Мұражайға кіру ақылы. Дәлелдеу барысында төменгі сұрақтарды басшылыққа ал дейді. Балаларым, бұл жерде кімге жазылған, мысалы, құрметті ата-аналар деп, қай күні жарайды, мекен жайы жазылмаған кемшіліктер бар екен. Біз енді ол кемшіліктерді түзетіп өзіміз жазып көрейік. Дәлелдеу барысында төменгі сұрақтарды басшылыққа ал. Хабарландыру кімдерге арналған? Хабарландыруда не туралы жазылған? Саяхаттың уақыты, орны нақты жазылған ба? Хабарландыруды жазған кім? Хабарландыруда сан есімнің қай түрін қолдандың? Хабарландырудың дұрыс жазылмағанын ұқтым. Өйткені кімге екені белгісіз, кім шақырып жатқаны, мекен жайы, өтетін уақыты да беймәлім. Күрделі сан есім 21. 46-ші жаттығу. Үлгі бойынша өзің хабарландыру жазып көр. Хабарландыру. Құрметті оқушылар, ертең 14 наурыз күні сағат 15:00-де мектептің акт залында кімнің мекені жақсы ертегісі бойынша қойылым болады. Кіру тегін. Ал мен өз нұсқамды қарастырдым. Сендер де өз нұсқаларыңды қарастырып көріңдер. Хабарландыру. Құрметті ата-аналар, ертең 25 сәуір күні сағат 18:00-де мектепшілік ата-аналар жиналысы өтеді. Өтетін орны 2-ші қабат акт залы, мектеп әкімшілігі. Келесі 47-ші жаттығу. Жұмбақты оқып шешуін тап. Бірін-бірі қоштаған, бір үйден көрдім 42 дос жаран. Балалар, бұл әрине 42 әріп. Жұмбақтағы сан есімдерді дара, күрделі екенін ажырат. Күрделі сан есімдер бірін-бірі 42. Дара сан есім 1. 48-ші жаттығуда сурет бойынша әңгіме құрастыр дейді. Балалар, мінекей мен кішігірім әңгіме құрастырдым. Жұма күні жаңбыр жауды. Бүгін демалыс болғандықтан орманға саңырауқұлақ теруге сыныптастарымызбен жиналып бардық. Әлемде саңырауқұлақтардың 10 000-ға жуық түрі кездеседі.
оның ішінде жеуге жарамды және улы болып бөлінеді. Мұғалімнің сабақта жеуге жарамды деп көрсеткен саңырауқұлақтарын теріп жүрміз. Әрі орманда таза ауада демалып қайттық. Мінеке балалар, сендер де өз ойларыңнан суретке қарай отыра кішігірім мәтін жазып үйренсеңдер болады. Дара және күрделі сан есімдерге арналған қызықты сабағымыз аяқталды. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше сау болыңдар балалар. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым. Алдымен менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл басуды ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі 2-ші бөлім 132-ші сабақты, яғни сан есімдерді жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің оқу мақсатымыз дереккөздерден қажетті мәліметтерді табуды үйренеміз. Жоспар бойынша мәтін құрастырып жазуды үйренетін боламыз. Олай болса, 49-шы жаттығуға назар аударайық. Ойлан тап. Хайуанаттар бағында сары, көк және қызыл түсті тотықұстар бар. Сары түсті тотықұстардың саны көк түстілермен бірдей. Ал көк түстілердің саны қызыл түстілермен бірдей. Егер қызыл түсті тотықұс 3 болса, хайуанаттар бағында барлығы неше тотықұс бар? Яғни бізде 3 түс: сары, көк, қызыл. 3 болғанда 9 тотықұс болады екен. Сан есім 3. Келесі бізде шығармашылық үзіліс. 50-ші жаттығу. Сен саяхат жетекшісің. Сенің міндетің балаларды өзің тұратын көшемен таныстыру. Ол үшін көше кімнің атында екенін анықта. Ол туралы ақпарат жина. Көше атауы болмаса, көше бойында орналасқан ерекше нысандар, дүкен, мектеп және тағы басқа туралы айтуға тырыс. Өз сөзіңде сан есімдерді қолдануды ұмытпа. Мінеке балалар, мен өз көшемді жаздым. Сендер де өз көшелеріңді сипаттап, жазып, кішігірім мәтін ұйымдастырыңдар. Мен Абай Құнанбаев көшесінде тұрамын. Абай Құнанбаев ұлы ақын, ағартушы, ғалым. Көптеген шығармалары, өлеңдері және 45 қара сөзі бар. Біздің көшемізде бір киім дүкені және бір азық-түлік дүкені бар. 51-ші жаттығу. Жоспар бойынша мәтін құрастырып жаз. Жоспар. 1. Қазақстан жері. 2. Қазақстан халқы. 3. Қазақстанның көрікті демалыс орындары. Мінеке балалар, бізге жоспар дайын, сол бойынша мәтін құрастырамыз. Туған жерім Қазақстан. Менің елім, туып өскен жерім Қазақстан. Оның кең байтақ жері бар. Әлем бойынша жер көлемі жағынан 9-шы орында тұрамыз. Елімізге қазақтар және өзге ұлт өкілдері бірге тату-тәтті өмір сүреміз. Қазақстанның көрікті әсем жерлері өте көп. Мысалы, Көкшетау, Бурабай, Астана, Алматы, Шымкент, Ақтау, Атырау және басқа да жерлері бар. Табиғаты жап-жасыл, сулары мөлдір сарқыраған сарқырамасы, жер астынан ағып жатқан бұлақтары да кездеседі. 52-ші жаттығу. Айман орманға саңырауқұлақ теруге келді. Алайда орманда улы саңырауқұлақтар өте көп еді. Олар қызыл түсті. Сен айманға жеуге жарайтын саңырауқұлақ тере алатындай жолды табуға көмектес. Кәнеке балалар, барлығымыз бірге айманға жолды табуға көмектесейік. Және мұнда жыртқыш аң бар екен, қауіпті. Бізге ең керегі жеуге жарамды саңырауқұлақ теру үшін 4-ші жолды таңдаған дұрыс.
Себебі төртінші жолда қызыл түсті саңырау құлақ жоқ, және ол жерде бізге зияны келмейтін бақа және қорқақ қоян бар екен. Мінекей балалар, бүгінгі қызықты сабақтарымыздың бірі тағы да аяқталды. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше, міндетті түрде менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Сау болыңыз. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым? Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі 133-ші сабақ өзіңді тексер тақырыбында сабағымызды жалғастыратын боламыз. Бірінші жаттығу. Көп нүктенің орнына зат есімнің алдындағы сын есімдерді қойып жаз. 2 бағанды салыстыр. Бірінші бағанда таза ауа, ақ мақта, жазық дала, жақсы бала. Ендеше сын есімдер мен зат есімдердің орнын ауыстырамыз. Ауа таза, мақта ақ, дала жазық, бала жақсы. Қай бағандағы сөздер сөйлем екенін, қай бағандағы сөздер сөйлемге жатпайтынын дәлелде. Енді таза ауа, ауа таза. Қайсысы дұрыс естіледі балалар? Бірінші бағандағы сөйлем. Екінші бағандағы ұқсаспайды екен. Екінші жаттығуға назар аударайық. Кестенің көмегімен өзің пайдаланып жүрген бір құралды сипаттап жаз. Ол үшін оның ерекше белгілерін көрсет. Заттың атауы, түсі, пішіні, көлемі. Мысал ретінде мен телефон деп жаздым. Барлығымызда телефон бар. Телефон, түсі сұр, пішіні тік төрт бұрыш, көлемі үлкен. Сендер де осылай өз қолданатын заттарыңды сипаттап жазсаңдар болады. Үшінші жаттығу. Жаңылтпашты жатқа жаз. Қырық құлып, қырық құрық. Құлыпта қырық, құрықта қырық. Сан есім мен зат есімнің байланысын сызбамен көрсет. Мінекей балалар, мен қызыл түспен белгілеп сызба арқылы көрсеттім. Төртінші жаттығу. Сөздерді сөз таптарына топтап жаз. Бізге берілген сөздер: күнделік, құрт, сары, мың, алтыншы, жиналды, ірімшік, кенші, жаман, ұмыта алмады, кең, ащы, екі, бесеу. Мінекей бізге берілген сөздер. Енді осыны 4 сөз табына бөлетін боламыз. Бірінші, зат есім. Зат есімге жататын сөздер: күнделік, не күнделік, құрт, не құрт, ірімшік, не ірімшік, кенші, кім кенші. Етістіктер: жиналды, не істеді, жиналды. Ұмыта алмады, не істеді, ұмыта алмады. Сын есімдер: сары, жаман, кең, ащы. Қандай сары, қандай жаман, қандай кең, қандай ащы. Сан есімдер: мың, неше, мың. Алтыншы, нешінші, алтыншы. Екі, неше, екі. Нешеу, бесеу. Мінекей балалар, біз сөз таптарына сөздерді бөлдік. Келесі 5-ші жаттығу. Сөз таптарын өзара салыстыр. Бізге берілді зат есім, етістік, сын есім, сан есім. Енді бұл ауызша тапсырма. Зат есімге келетін болсақ, зат есім кім, кімдер, не, нелер заттың атауын білдіреді. Ал етістік іс қимылды білдіреді. Не істеді, қайтты,
қимыл қозғалыс, адамдардың қимыл қозғалысы, жан-жануардың, заттың барлығының қимыл қозғалысы не істеді, қайтты деген сұрақтарға жауап береді және сөйлемнің соң жағында тұрады. Сын есімдер қандай заттың сынын, сапасын, түрін, түсін білдіреді, дәмін, қандай, қай деген сұраққа жауап береді екен. Ең соңғы сан есім. Сан есім заттың санын, ретін, мөлшеріне жауап береді екен. Сұрақтары қанша, неше, нешінші деген сұрақтарға жауап береді екен. Мінекей балалар, өзіңді тексер сабағы да осымен аяқталды. Міндетті түрде менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің оқырмандарым? Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Бүгін біз 2-ші сынып қазақ тілі 124-ші сабақ біздің жобамыз тақырыбында сабақты жалғастыратын боламыз. Сандар сөйлейді. Қазақ халқы үшін сөздің ғана емес, санның да қасиетті мен тәрбиелік мәні болған. Әрбір санның өзіндік сыры бар. Мәселен, бабаларымыз 3 санын былай түйіндеген. 3 би, Төле би, Қазбек би, Әйтеке би. 3 қуат, ақыл, жүрек, тіл. 3 артық, адалдық, еңбексүйгіштік, өнерпаздық. 3 ортақ, ай ортақ, күн ортақ, жақсы ортақ. Ал 7 саны киелі. 7 күн, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. 7 ата: әке, бала, немере, шөбере, шөпшек, немене, туажат. Осы 7 атаны міндетті түрде жаттап аламыз. Қазақта мынандай сөз бар: 7 атасын білмеген жетесіз деген. Қазақ ұрпағы жетесіз болмасын, балалар. Бірінші тапсырма. Халық ұғымындағы киелі сандар туралы мәлімет жина. 5 саны киелі санаған. 5 қару. Бірінші шабу қаруы. Екінші түйір қаруы. Үшінші кесу қаруы. Төртінші соғу қаруы. Бесінші ату қаруы. 5 парыз: иман келтіру, намаз оқу, зекет беру, қажылық жасау және ораза ұстау. 5 намаз олар: таң намазы, бесін намаз, екінті намаз, ақшам намаз, құптан намаз. 5 жақсы: қара нан, жүйрік ат, қалың кілем, алмас қылыш, бұлғын ішік. 13 саны 13-те отау иесі деген. 13-те алғашқы мүшел жас. 40 саны: сәби туылған соң алғашқы 40 күндік. 40 күнінен шығару. Қызды 40 үйден тыю деген ырым сөзде бар. Екінші тапсырма. Құрамында сан есімдері бар мақал мәтелдер мен жұмбақтар жина. Мақал мәтелдер. 40-тың бірі қыдыр. Бір кісі таққа отырса, 40 кісі атқа отырады. Ханда 40 адамның ақылы бар. Әйелдің 40 жаны бар. Жұмбақтар. Оң жағымда 5 сарбаз, сол жағымда 5 сарбаз. Жұмбақтың жауабы 10 саусақ. 2 атым бар тынбайтын, өзімді ғана тыңдайтын. Ол адамның 2 аяғы екен. Үшінші тапсырма. Жинаған мәліметтеріңді пайдаланып, сандар сыры тақырыбында әңгіме құрастыр. Құрастырған әңгімеңді сыныптастарыңның алдында оқып бер және өз ойыңды дәлелде. Сандар сыры.
Сандарды көргенде бірінші математика сабағы есімізге түседі. Математика өмірді сандар арқылы бейнелейді. Математиканың негізгі ұғымы сан ұғымының сан алуан сыры. Сандар әлемінің қызықты құбылыстарын, жұмбақтарын ашу болып табылады. Сол сияқты ұлтымыздың қашанда сандарға аса мән берген екен. Әр санның өз қыр-сыры бар екенін көрсетеді. Оған дәлел жоғарыда айтылған тыйым сөздер, мақалдар, жұмбақтар, өлең мысалдар дәлел бола алады. Мінеки балалар, біздің жобамыз тақырыбында бүгінгі сабағымыздан өте көп мағлұматтар алдық сандар жайында, сандар жайында. Ол жердегі мақал мәтел, жұмбақ, тыйым сөздер, жақсы сөздер барлығын біз бүгінгі сабақта өте жақсы қарастырдық. 7 атаны міндетті түрде қайталап айтам, жаттап алыңдар. Келесі қызықты сабақтарда кездескенше, алдымен менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лүпіл жіберуді ұмытпаймыз. Сау болыңыздар балалар.